Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар! Сіздерге біздің жаңадан шыққан 10 килограммдық жинағымыз, жайлау жинағын көрсете кетейін деп едім. Міне, ол осы 10 килограмм ішіне не кіреді? Осындай, міне, сан еті кіреді, қарасаңыздар болады. Белдеме, самолет. Мынау дегеніміз бел омыртқа, құйымшақ, қабырға, қол еті және төс. Осының бәрі 10 килограмм маңайы шығады. Үйіңізге дейін жеткізіп беруіміз 1000 теңге тұрады, бағасы 2500 теңгеден. Енді 10 килограммымыз 25 мың болса, жеткізумен бірге 26 мың теңге болады. Тапсырыстарыңызды күтеміз. Біздің телефонымызға, ватсабымызға тапсырыстар өзіңіздің есіміңізді, точный адресіңізді, жайлау жинағы 10 килограмм деп, сөйтіп қандай төлемақы жасай алатыныңызды айтсаңыз болады. Дегенмен төлемақыны біз тек қана қолма қол емес, және де Каспи Ред, Каспи кредит арқылы да қабылдай береміз. Сіздердің тапсырыстарыңызды күтеміз. Үйлеріңізден ет үзілмесін, ағайын! Сау саламат болыңыздар!